Армыз сардақта ағайын, тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы. Хабарын жүргізушісі мен Жанерке Халиолла. Өңірде болып жатқан сан түрлі оқиғалардың тобықтай түйінін мен оймақтай ойын беретін бағдарламада көрінетін журналист қана. Ал журналистің артында қаншама адам жұмыс істейді десеңізші. Дәл сол журналистердің артында жұмыс істейтін шығармашылық топтың ұжымымен біз бүгін сырласатын боламыз. Студия қонағы режиссеріміз Разия Қасымова. Разия ханымның қасында жоспарға бағынбайтын, мезгіл талғамайтын қарбалас жұмыстың арасында жүретін телеоператорымыз Тілекқабыл Ғұмаров ағамыз да бар. Тікелей эфирге келіп жатса, әрине қосылады деген ойдамын. Ал Разия ханым, көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы, ерекше сезімде отырмын. Шын айтқанда, енді өзіміз осы жерде қызмет жасағаннан кейін үнемі кадр сыртында осындай эфирлерді жоғарыдан дайындап, эфирге қосып отыратын адамның бүгін студияның төрінде өзіңнің бағдарламыңда қонақ болып отырғаныма өте қуаныштымын. Мен де қуаныштымын сізбен сырласып отырғаныма. Телеарнада жалпы қара шаңырақта қай жылдардан бастап қызмет етіп келесіз? Мен бұл қара шаңыраққа жалпы осы қазіргі жұмыс жасап тұрған телеарна 1990 жылдың 25-ші қыркүйегінде ашылған болатын. Содан бастап жұмыс жасап келе жатырмын. Телеарна әуелі жаңағы дайындық жылдың үстінде телеарна жасақталып жатыр деген кезден бастап хабардар болып, осы телеарнаға жаңағы жұмысқа кірсем деген оймен жүргемін. Сол жоспар бойынша кастинг жариялаған кезде, кастингке қатысып, дикторларды іріктеу кезінде кастинг арқылы келдім. Сол 90-шы жылдың 42-нен бері осы жерде қызметтемін. Бастапқы кезде диктор болдыңыз? Бастапқы кезде диктор болдым. Жаңалықтар жүргіздім. Ол кезде жаңалықтарға бір қыз, жаңағы бір жігіт болып шығатын еді. Мен де сол дәл осы өздерің сияқты 22-23-ке қарап тұрған жасында осы жерге келдім. Ондағы эфирдің ерекшелігі, енді қазір эфирге таңнан бастап кешке, түнге шейін шығамыз. Ол кездегі эфирдің ерекшелігі кешке бір сағатқа ғана шығатын болдық басында. Сол бір сағат эфирдің жаңағы 25 минуты жаңалықтар болатын, қазақша, орысша. Сол жаңалықтар жүргіздім. Сосын құттықтаулар бағдарламасы болды тікелей эфирде, соны жүргіздім. Басқа да тарихи бағдарламалардың оқып тұрдыңыз, кадр сыртында мәтінін? Кадр сыртындағы мәтінді оқитын болдым негізінен. Жарнамалардың мәтіндерін көп оқыдым деп айтсам болады сол кездерде. Енді ол телеарна болған соң әрине біріншіден жүргізушіге керегі мына тіл тазалығы, үн тазалығы деген сол жағынан сәйкес келдім деп ойлаймын. Осылай диктор болып жүріп қалай режиссерлікке ауысып кеттіңіз? Сол диктор болып жүргенде режиссердің ассистенті, ол кезде режиссер және режиссердің ассистенті көмекшісі болатұғын. Сон аға режиссеріміз Лира Шарипова деген ханым болды, ол кісі зейнеткерлікте. Сол Лира жаңағы, Разия, сенің қабілетің бар, өнердің адамысың, өнерге жақынсың, сен мындай концерттік бағдарламаларды запись жасауға жаңағы соған үйрен деп, себебі концерттік бағдарламаны жасау, жазу үшін режиссер сол өнерді өзі түсіну керек, әннің қалай орындалатын ішкі жан дүниесімен сезіну керек, мен сені соған лайықты деп ойлаймын деп, сол Лира үнемі қасына жаңағы сөмкеге шыққанда да, іштегі студияда записьтерде де мені қасына алып жүріп, сол пультті үйретіп, үйреніп, сосын енді ол әр нәрсе өзінің кезеңімен ғой. Қанша дегенмен жасын келе жатқаннан кейін, кішкене үлкейгеннен кейін осы режиссерлік қызметке қарай жайлап ауысып кеттім. Алғашқы кезде режиссердің көмекшісі болдым, сосын артынан режиссер штатына толық ауыстым. Демек қызығушылықтан пайда болған дүние, иә? Қызығушылықтан пайда болды, иә. Телеарнада режиссер болу қаншалықты күрделі? Телеарнада режиссер болу өте күрделі. Себебі халық айна, көрермен айна ғой, бәрін көріп отырады. Сенің жұмыс жасалған кезде, жаңағы телеарна жалпы командалық жұмыс қой бұл. Бір адамның
күшімен эфир шықпайды. Бес минуттық, үш минуттық нәрсенің өзінің артында 40-10 адам жұмыс жасайды кем дегенде. Соның бәрін басын үйлестіріп, біріктіріп, көрерменге ұсынатын дүниені жұп-жұмыр қылып, әдемілеп беру режиссердің жұмысы. Ол режиссердің міндетіне кіреді жұмысы. Әр оның ішінде дыбысты режиссері бар, телеоператорың бар, монтаждайтының бар, соның бәрін үйлестіріп, ортақ бір жаңағы жүйеге келтіріп, дүниені ұсыну. Ол дүниені ұсынғанда қате кетірмеу, әрине, сосын жаңағы бағдарламаның өзінің тақырыбына, біздің тілімізбен айтқанда форматына жаңағы сәйкес келтіріп, беруге режиссер міндетті түрде үлесін қосады. Әрбір режиссердің өзінің жұмыс істейтін ерекшелігі болады ғой. Сіздің ерекшелігіңіз, стиліңіз қандай? Мен негізінен бана басында да айттым ғой, өнерге жақынмын ғой. Сондықтан мен кішкене мынау әдеби хабарлар жаныма жақын, шын айтқанда сосын әдебиет пен тарихты жақсы көретіндігімнен шығар, тарихи хабарларды да жаныма өте жақын. Мүмкіндігі келгенше мынау архивте қалатын, өзіміздің телеарнаның алтын қорында қалатын тарихи бағдарламаларды жасаған жақсы көрем. Табиғатыма өте жақын. Мен әр бағдарламаны жасағанда ойланып, егер сол бағдарламаны жасасам, мен сол бағдарламаның ішінде жүрем де. Бір сондай кездер болған, жаңа бір музыкалық бағдарламалар жасаған кезде, соның ішінде орындалатын музыкаларды мен жұмыста да, үйде де, көшеде кеатып та аңылдап айтып келе жатамын. Беріліп жасайсыз? Иә, сондай беріліп жасайтын бар. 2014 жылы көркем фильм жасап шығардыңыздар, солай ғой? Телеарнадағы бірінші көркем фильмді сіз жетекшілік етіп алып шықтыңыз. Енді былай болатын ол 2004 жылы болатын. 2004 жылы болатын. 2004 жылы жаңағы сол кездегі телеарнаның басшысы Нұрғалиев Айтқалиев Құмарғалиұлы өзі бір жаңағы шағын сценарий жазған, соны көрсетті, шақырып алып. Көрсетіп, сосын Разия, енді сен осы театрмен де байланысың жақсы, жаңағы әртістермен де жұмыс жасап жүрсің. Кезінде өзім алғашқы еңбек жолымды осы облыстық драма театрдан бастаған болатынмын. Әртістермен де жұмыс жасап жүрсің. Мен бір мынандай сценарий жазып едім, осы телефильм, мынау бір тәрбиелік не жаңағы мәні бар үлгі болатындай деп ойлаймын. Сен соны қолың алып көрсең қалай болады деп жаңағы ұсыныс жасады. Сценариймен танысып келіп бастап, әуелі енді 7 серия болады деп ойлаған жоқпыз. Тақырыбы өзен өзен асымен ағады екен, сосын тақырыбы ұзақтау сияқты Айтқали Құмарғалиев деп айтып едім. Мен ол тақырыптың да бір өзінің мағынасы бар ғой, осылай кете берсін деп сөйтеді. Сонымен бірінші сериясын түсіргеннен кейін көрерменге жол тартты, эфирге шықты. Сондағы жаңа халықтың қабылдауы өте жақсы болды. Мынаның ар жағы қайда, жалғасы қайда деп сұрағандар болды ғой. Мәссаған, көрерменнің сұрауы бойынша. Көрерменнің сұрауы бойынша ол сериал жаңа өзен өзен асымен ағады, жалғасып, 7 сериалы болды. 7 серияны эфирге жібердік. Сол кезде мен бір газетке шыққан мақаланы оқып отырсам, осы облысқа белгілі журналист ағай жазыпты. Демалыс бағында паркінде қыдырып жүрсем, ерлі зайыпты деп ана кісілердің атын жазған, қыдырып жүр екен, сосын амандасып жатырсам, біз асығып бара жатырмыз, жаңағы қазір 7-де жаңағы Атыраудан көрсетілетін сериалдың жалғасы болатын еді, соған деп асығыс амандасып кетіп қалды деп сөйдейді. Сол енді ақыр көрерменнің жүрегінен жол тапты деп ойлаймын ол сериал. Сол менің алғашқы жаңа кинодағы алғашқы қадам сол болды. Және ол оның тағы бір айта кететіні, біз Қазақстан ұлттық арнасының енді облыстағы филиалдарымыз ғой. Сол 14 филиалдың ішінде бірінші сериал түсірген облыс Атырау облыстық телеарнасы. Тамаша, тамаша. Қадірменді көрермен, сіздерге бағдарламамыздың басында дәл қазір біздің студиямызда өте мықты маман, өзінің майталман шебері телеоператорымыз Тілекқабыл Ғұмаров келетін, естеріңізге салған болатынбыз. Дәл қазір
съемканың үстінде біздің бағдарламамызға келіп отыр екен. Қош келдіңіз, аға. Отырыңыз, бағдарламамыздың осындай шынайылығы бар. Журналистика саласы өте оңай емес, оны өздеріңіз де байқап отырған боларсыздар. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы. Сүйемкіден келе жатырмыз. Иә. Осындай телеарнада қарбалас жұмыстар өте көп болатын қазір көрермендердің өзі байқап отыр. Аға, жалпы телеоператор болуды бала кезіңізден бастап армандаған ба едіңіз? Телеарнаға келуіңіздің өзі қалай болып еді? Жоқ, бала кезден арманы, біздер енді Совет үкіметінің кезінде оқығандар, біздің арманымыз Совет үкіметінде оқығандардың арманы ұшқыш болу ғой. Космонавт болу, оны бәрі біледі. Бұл салаға енді ол 20-шы ғасырдың дамыған саласы, жалпы көру, қызығу арқылы келдік. Телевидение саласы ең сол 20-шы ғасырдың ең дамыған саласы болды. Оның үстіне менің бір ағам, әкем десем де болады, осы салада қызмет жасады. Сол ауылда жерде тұрдық, командировкамен келген адамдарды көрдік, камераларын арқалап, анау түсіріп жүрген шаруаларын көріп, одан да қызығушылық болды. Соныменен келдік осы салаға. Телеарнаға қай жылдардан бастап келдіңіз? Мен 94-ші жылы институт оқып жүрген кезде оқып алдым телеоператорлықты. Одан кейін институт бітіргеннен кейін 97-ші жылы келдім мен. Одан кейін Алматыдан оқыдық, телевизиялық мектеп оқыдық осы телеоператорлардың. Енді бұрынғы Совет үкіметі СНГ ғой қазіргі. Сонда мықты-мықты адамдар келіп оқытты. Енді біздің Қазақстанның да Қайнар Олжайдың сабағы, Тілеуғабыл ағайлардың сабағы, Алматыдағы мықты операторлардың, анау Россиядан келген Сладков дейтін академик оператор, мен оператордың академик болатынын сол кезде бірінші рет көрдім, сондай ғылыми дәрежеге жетуге болатынын, сондай адамдардан оқыдық. Осы уақытқа дейін бірнеше хабарлардың түсірілімінде болғансыз. Сапармен де көп жүресіз. Камераңызға ілікпей қалған кадрлар болды ма? Әлі күнге дейін қап осын түсірсем ғой дейтін. Енді болған шығар. Еске түсірсек. Ол әлгі аспанда да жерде де, асуда да белде дейді, судың бетінде де жүресің, ұшып та жүресің, жаңағы құм нені аралап та жүресің. Кейде үлгере алмай қалатын кадрлер болады. Күннің батып бара жатырған уақыт болады, жету керек, материалды беру керек, тоқта деп айта алмайсың, ондай кадрлер де болады. Күннің шығып келе жатырған кадрлер, ойбай самолет ұшайын деп жатыр, болды, жина аппаратыңды салу керек дейді. Сондай-сондай болады енді ондай. Есіңізде қалған ерекше бір іссапарыңыз қандай еді? Енді бізде іссапардың бәрі ерекше енді. Бәрі ерекше. Шетелде де болдық, барлық жерде болдық. Мен енді көбіне мынау жаңалықтар қызметі, жалпы телевидение саласы, жаңа өздерің айтып отырсыздар, мынау мысалы тематикалық хабарлардың біз отырмыз қазір. Бөлінеді ғой тематикалық хабарлар, жаңалықтар деп. Мен көбіне жаңалықтар хабарында жүрдім. Жаңалық дейтін болып жатқан нәрсені сол кезде барып қазақалпында түсіріп эфирге беру. Тілектің сол жаңалықтарда жүруі бір жағынан тілектің шапшаңдығы, любой кез келген кадрды ілуге шапшаңдық қажет қой. Жаңалықтарда да оператор болу оңай емес, өйткені барлық саладан хабардар болу керек, барлық тақырыптан оның білімі болу керек. Солай ғой енді. Көпшілігі ойлай беруі мүмкін, оператор жай ғана көз алдында тұрған дүниені түсіріп қайтып келеді деп, олай емес. Тақырыпқа сай дүниені таңдап алып, спикерлерді танып, барып дұрыс дүниені алып келуі шарт. Солай, иә. Разия ханым, сіз де сапарда жиі боласыз. Сапарларыңыз туралы айтып өтсеңіз, қиын емес па сапарда жүру? Мен сапарда жиі боламын, иә, бірақ мен жұмысымды жақсы көргендіктен мен қиындық деп есептемеймін. Енді оның қиындығы да болады, әрине сапар болған соң қызығы мен шыжығы көп қой, енді әр жаңа қызметтің, әр мамандықтың қиындықтары да болады, бірақ соны қиындық деп есептемейді екен. Жаңағы бір сапарды айтайыншы қазір. Телеоператор Талғат екеуміз Шерғала, Маңғыстау облысын Шерғала деген тауда, ол енді үлкен тарихи орын ғой, сүйемкі жасауға бардық. Жел дегенің тіпті енді ана жерде бар ғой, тұрғызбайды адамды. Не болғанда біз енді таудың жаңа басына қарай шығуымыз керек, таудың басына шықтық. Таудың басына шыққанда енді үлкен камера, Талғат жаңа камераны былай ұстап тұр да, шалқасынан етіп кетеді де қайта-қайта.
сонда Талғат айтады маған, Разия, мен шалқамнан құлап кетпейін, камера құлап кетеді ғой дейді. Сонда өзімізді ойлап тұрған жоқпыз, ол жерде ең бастысы бізде камера құламау керек. Сонда Талғат жаңағы камера құламасын деген соң, мен Талғаттың артынан барып, енді білмеймін оны, күшім жетіп тұр ма, жетпей тұр ма, айтур. Сонда Талғаттың артынан барып, былайынан бетіп Талғатты тіреп тұрмын ғой. Яғни Талғат сөмкі жасап тұр, жаңа біздің түсіріп жатқан клип түсіріп жатырмыз. Әншіміз төменінде ән айтып тұрды. Ол кезде қазіргідей дрон жоқ, жаңа мүмкіндік бар. Бір ғана камерамен барлық. Бір ғана камерамен барлық мен жасадық. Тағы бір сөмкіміз Ақтауда, ненің тастың үстінде отырмыз, бұлай құрғақ жер тастың үстінде отырып, толқындар бетіп-бетіп келе жатыр ғой, сосын операторға айтамын, ан толқынның келе жатқан немен крупный пламен түсірші деп отырғанбыз. Бүйтіп оператор түсіріп отыр, мен қасында былай отырмын таста. Бір сәтте бар ғой, не болғанын білмеймін мен дейтін тек, ана толқын, жел қатты көтерілген болып тұр ғой, басымыздан асып су деген толқын дейтін қат соққанда тек. Судың астына қалдыңыз. Тек оператор екеміз бірімізге тығылып, жаңағы сөйтіп қалдық. Енді ана, қандай енді қауіпті жағдай бір қарасаң, камераны қысып отырмыз да, ең басты камераны қысып жатырмыз. Сондай қауіп жағдайлар болады. Иә, бастарыңыз үнемі қауіп қатерге тігіп жүрсіз. Иә, ондай да кездеседі. Қызық кездер де болады енді. Дәл қазір сіз біздің студиямызда отырсыз ғой. Осы студияда отырмай жоғарыда режиссерлік қызмет атқарып жүрген кезіңізде тікелей эфирдің сыртындағы қызықтарды айтып беріңізші біздің көрермендерге. Тікелей эфирдің сыртында қызықтар дегенде енді бұл көрерменге мысалы көрінбей жатқан дүниелер болады ғой. Біздің ан жақта не болып жатырмыз, ол қалай шығып жатыр осы дүниенің өзі. Yeah. Оны бірі білсе, бірі білмей жатады ғой. Кейде қызықтар болады шынында да. Бір кезде болған бір жаңағы студияға келген қонақ дейміз ғой енді біздің тілімізбен. Қатты толқығаннан тікелей эфирдің кезінде орнынан тұрып кеткен болған. Жаңа режиссер тек тез-тез жаңа келесі кадрды ұсынып, сол кезде жаңа көрерменге білдіртпей, ортасына рекламын салып, жаңа ана кісіге отырыңыз, енді хабар аяқталу керек қой. Деп оның бәрі көрермен оны мысалы байқамай да қалады, да? Иә. Оны жаңағы себебі мен оны қайдан көрдім? Оны редактор жаңа журналист эфирден сөйлеп отырды, ана кісі осылай отыр ғой енді. Мен ана алдында бірнеше монитор тұр ғой, содан көріп қалдым, да? Енді эфирге берен дайындалған кезде ол кісі орнынан тұрып жаңа уже. Ол оқиға ертеректе болды әрине. Сондай әртүрлі жағдайлар болады. Қарбаласқа толы болады. Қарбаласқа толы болады және ол жерде эмоция да қатты болады. Жаңа жоғарыда. Енді сыртынан қараған кісіге кішкене бір түрлі мына кісілер ұрысып жатыр ма деп те ойлап қалатындар болады. Неге ол халыққа ұсынылатын дүние болған соң, қайткен күнде де ол жаңа жақсы кету керек болған соң, ол жерде адамдар қарбаласып, бірін-бір кәдімгі солай жұмыс жасаймыз. Студияда осындай қызу әңгіме талқылау жүріп жатқан кезде темекі тартып кеткен адамдарды да көргенде тұрып алып қалдаса темекі шығар. Болады, толқып кетеді кісілер. Тілекқабыл аға, қазіргі телеоператорларға көңіліңіз толады ма? Әрине. Оларға не жетіспейді деп ойлайсыз? Бір нәрсе жетіспейтін болса? Қазір технология, мынау 21-ші ғасыр жалпы цифрлық технологияның дамыған ғасыры ғой. Қазір мен ойлаймын, операторларға өте жеңіл. Себебі камерада қазір барлығы көрсетіп тұрады. Дауысының қандай неде жазылып отырғаны, балансың қалай алынып тұрғаны, жан-жағының барлығы анау боздық дейді жаңағы асты үстінің кесілуі бәрін сызықпен қазір камераларда бәрі көрсетіліп тұрады. Қазіргі операторларға жақсы. Yeah. Тек қана аздап ұлттық сана білім керек. Себебі біз ұлттық телевидениенің операторы, телеоператоры болғаннан кейін әрбір түсірген кадрлердің ішінде сол бір ұлттық нақыштарды көрсете біліп тұрса оператор. Бәрі тамаша. Бәрі тамаша. Кезінде сіз жұмысқа кірген уақытта камералар өте ауыр болды. Иә. Yeah. Солай ғой. Өте ауыр болды. Ол анау кассета дейді ғой, біздер кассетамен түсірдік. Ол кассетінің өзі VHS дейді, супер VHS дейді, одан кейін DVD кассеті келді. Ол бөлінетін себебі ол кассеталардың үстіне анау қоңыр болады, кассеталарды көрсеңіздер, лента қоп-қоңыр болады. Қоп-қоңыр деген сөз, оның астында кәдімгі тұрған салафан, салафанның бетіне анау темірдің татығы жағылған. Соның үстіне линиялар сызылады. Сол линияларға ақпарат түседі объектив арқылы. Ол VHS дейтін 600 линиядан тұрады. Супер VHS 1200-1800-ден, DVD-лер 1800-ден 2000-ға дейін сондай линиялар. Ол анау линия көбейген сайын, мынаны ақпарат көбейіп жатыр.
лентінің бетіне түседі деген. Баяғы ВХС кассетпен түсірген кадрлерді қарасаңыз, адамның қолында сағаттың неше болып тұрғаны көрінбейді. Yeah. Yeah. Одан кейінгі DV кассетлер шыққан кезде, осы адамның қолында сағаттың қанша уақыт көрсетіп тұрғаны көріне бастады. Yeah. Yeah. Сондай-сондай қазір дамып келе жатыр. Ол енді дами беретін шығар. Қазір мобилографтар шықты. Жақсы ғой. Ал қосарыңыз бар ма? Енді жаңа тілектің айтқанына қосарым, қазір технология дамып та жатыр, оны және оқып меңгеруге мүмкіндік те көп қой. Мүмкіндік өте көп. Біздер жұмысты алғаш бастаған кезде, мысалы, тек қана енді кеңес одағының кезі, екі ғана канал, біреу жаңағы Москвадан жүреді, біреу Алматыдан жүреді. Оның өзінде де көп жаңағы мандай нелер болған жоқ қой. Қазір дейтін интернетті ашып қалсаң да көп, дайын тұрған онлайн сабақтарда көп. Қазір енді оператор болам, жаңағы монтажер болам, өзімді дамытам дейтіндерге мүмкіндік өте көп. Карантин дүбірлі тойға, емен жарқын дидарласуға шектеу қойды ғой. Дәл осы уақытта телеарнада эфир үзілген емес. Сол кезде сіздер қалай жұмыс істедіңіздер? Енді негізінен басында карантин ондай жағдай бұрын болып көрмеген, кішкене абдырапта қалған кездер болды, бірақ эфир тоқтаған жоқ. Сосын ары қарай уже жаңағы Zoom мен онлайн сұхбат арқылы жалғаса берді. Жаңалықтарды жаңа санаулы қызметкерлер жүріп барып түсіріп келіп, енді жасыратын жоқ, ол кездегі жаңалықтар біртекті болды деп айтсам өтірші болмаспын. Себебі көптеген нелер жабық болды. Негізінен бергеніміз сол кездегі індетке байланысты ақпараттарды ғана беріп, атқарылған жұмыстарды ғана көрсетіп отырды. Онлайн жұмыстармен жаңағы былай тематикалық хабарлар шығып тұрды. Енді эфир тоқтап қалған жоқ та, бірақ әрине енді ол мүмкіндігінше көрерменге ақпарат беріп отырды. Беріп тұрды, бірақ енді былайғы кездегідей болмайды ғой. Ол қалай етсе де. Онлайн сападан да кішкене дыбыс жағынан, не жағынан. Тілек аға, сіз сьомкаға шығып жүрдіңіз бе сол кездер? Шықтық. Біз енді мына жалпы көзіңізбен көрдіңіз ғой, демек ахуалдың барлығын. Тележурналистиканың бір несі, сен ол жерде соғыс болып жатсын, басқа жағдай болып жатсын, оны халыққа көрсетіп беруің керек, түсіндіріп беруің керек, осындай жағдай болып жатыр. Я тоқтау қойыңыздар, оқшау болыңыздар деген сияқты барлығын жаңалықтар көрсетіп беру керек. Сол кезде мына тележурналистер мен телеоператорлар көп нәрсеге барады. Кірмейтін жерлерге кіресің, қорқып тұрасың. Даже отбасымыз үйге барғанда сөйлейді, көке сен ана аурулардың ортасына барып келіпсің ғой. Болмайтындай жағдай болмай ма оны дейтін сияқты, енді отбасында қорқады ғой. Елде болып жатқан жағдай, адамдар кетіп жатыр. Жұғыл қаупі көп болды. Бірақ жүрдік. Енді батыл жағдайымызды түгелдей жасамағанмен жасады, әлгі шашатынымызды, себетінімізді бәрін алып берді ғой енді. Бірақ соның өзінде де іштей психологиялық тұрғыда. Бірақ эфир шығу керек. Біз сол мамандықты таңдадық, сол жолға түстік. Бардық жасады. Вот мен суына бір етесіз. Қалай ойлайсыз, неге бізде телеоператор қыздар жоқ? Енді ол біздің менталитетімізге байланысты шығар. Ол жалпы бар, мен республикалық каналдардан білем, қыздар бар екен. Енді бұлай региондарда, өңірлерде, оның үстіне біздің Атырау кішкене қазақы, 100%-ға жақын қазақ еліміз ғой. Сол қыздарға техника жағына келу ондай жоқ енді бізде. Содан шығар. Қазақи менталитетімізден шығар. Енді қазір мен көріп жүрмін, Атырауда мобилографтар бар, қыздар. Қыздар бар қазір. Қазір енді даму процесі, адамзаттың даму процесі өзгерді ғой басқа бағытқа қарай. Теңестіру деді, гендерлік саясат деді, әйтеуір сөйтіп қыздар да қазір көтерілді. Қазір бар техникасы жүрген қыздар. Бәлкім болашақта бір 5-6 жылдан кейін иығына камера арқалаған қыздарды көріп қалармыз. Болар, болатын шығар. Негізі Астанада мен жаңағы университеттен, Шабыт университетінен көргем, операторлық факультетінде қыздар оқып жүрген. Табен біздің Атыраудың қыздар емес шығар. Мүмкін алдағы уақытта. Болып қалар. Болар, бәрде болуы мүмкін. Тамаша. Бүгін біздің студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Эфирдің уақыты да аяқталып қалыпты, өздеріңіз білесіздер.
Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Әр шабысты күндеріңіз табыспен аяқталсын. Рахмет. Қадірменді көрермен, бізге берілген эфир уақытымен аяқталды. Арнадан ауыспаңыздар. Сәлден кейін жаңалықтар қызметі. Бітіп қалды ма деп қой.